Елде терроризммен күрес қандай деңгейде? Қаңтар айында Алматыда ұсталған шетел азаматтарының көздеген түпкі мақсаты қандай болды? Бүгін халықаралық қатынастар қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің кеңейтілген отырысында ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының орынбасары Нұрғали Білісбеков депутаттардың осы сауалдарына жауап берді. Сондай-ақ сенаторлар осыған қатысты келісімді ратификациялауды талқылады. Толығырақ Рият Шони баяндайды. Ирак және Левант ұйымының лаңкестері Пәкістан аумағынан белгісіз тікұшақтармен Тәжікстан жеріне түсіріліп жатыр. Бұл ақпарат агенттіктерінде жүрген Ресей Федерациясы ішкі істер министрінің орынбасары Игорь Зубовтың ресми мәлімдемесі. Бұл ретте әрине біздің елімізге де қауіп төнуі әбден мүмкін. Осыған алаңдаушылық білдірген сенаторлар ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының орынбасары Нұрғали Білісбековке сұрақты төтесінен қойды. Как вы оцениваете высказывание? Сіз Ресей Федерациясы ішкі істер министрінің орынбасары жасаған ресми мәлімдемесі жайлы қандай баға бере аласыз? Оның айтуынша ТМД елдерінің шекарасына 6000-ға жуық лаңкес жақындаған. Разные источники. Біз әртүрлі жауапты органдардан ақпарат аламыз. Ауғанстанның және де өзге елдердің арнайы қызметтерінен лаңкестер жайлы мәліметтерді жиі алып тұрамыз. Ал енді шекараларға Ирак және Левант лаңкестік ұйымының осыншама өкілі жақындады дегенге кішкене сенімсіздік танытам. Бұл ақпаратты әлі жіті тексеру қажет. Біз бұл бағытта жан-жақты жұмыстар атқарып жатырмыз. Сирия, Ирак, Ауғанстандағы қақтығыстарды ескеріп, бізге де сырттан келетін қауіпті бақылап отырған ұлттық қауіпсіздік комитеті терроризммен күресу бағытындағы жұмыстарын мықтап қолға алды. Биыл қаңтардың басында Алматыда лаңкестік әрекет жасамақ болды деген күдікпен топ құрықталды. Ұсталғандардың барлығы орталық Азия елдерінің азаматтары. Фактически установки. Қолға түскен азаматтар шетелдегі Ирак және Левант лаңкестік ұйымы содырларының тапсырмасымен және олардың басшылығымен Қазақстанда лаңкестік әрекет жасамақ болған. Негізгі мақсаттары Қазақстандағы ахуалды тұрақсыздандырып, тәртіпсіздік жағдайын тудыру. Лаңкестермен күресу ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының да басты назарында. Айталық Қазақстанның бастамасымен халықаралық терроризмге қарсы күрес бойынша нақты іс-шаралар қабылданды. Бұған қоса террористік топ деп танылған заңсыз ұйымдардың тізімі толық құрылды. Енді Сенат депутаттары ТМД елдерінің терроризм және экстремизмге қарсы күрес жүргізетін құзыретті органдарды материалдық техникалық жағынан қамтамасыз етудегі ынтымақтастығы туралы келісімді жылдам ратификациялау керектігін айтады. Қазіргі халықаралық жағдайдың шиеленісіп тұрғандығын ескеретін болсақ, жақында болған Сирияда ғана Жусан операциясы, ол да осындай спецтехниканың пайдалануымен, соны пайдалана алатын адамдардың қатысуымен жүзеге асырылған дүние. Оның үстіне жаңа Талғат Амангелдіұлы дұрыс айтып отыр. Тек Ресей ғана емес, қазір дүние жүзінде үлкен алаңдаушылық туғызып отыр Ауғанстан мәселесі. Өйткені Ауғанстаннан қазір Америка әскерлері шығарылып, қазір ол жерде Талибан өзінің күшіне еніп отыр. Осының барлығы бұл келісімді тез арада қарап, бекітіп, біздің терроризмге қарсы күресетін тиісті құрылымдарды тиісті техникамен жарақтандыру керек деп есептейміз. Бұл құжат 7 мемлекеттің арасында келісілген. Ол терроризмге қарсы күрес жүргізетін құзыретті органдарды арнайы техника және құралдармен қамтамасыз ету үшін жеңілдік жасауды көздейді. Қажетті қару-жарақ, арнайы техникаларды сатып алу және жеткізуші мемлекеттің ішкі бағасы бойынша іске асырылатын болады. Яғни белгілі бір мемлекет келесі елге сатқан кезде өзінің ішкі нарығындағы бағамен саудалайды. Кейін оны үшінші тарапқа сатуға құқығы жоқ. Ол үшін шетелдің ортақ келісімі қажет. Бұл заң жобасын талқылаған халықаралық қатынастар, қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің мүшелері оны Сенаттың жалпы отырысына жолдады. Рият Шони, Әлібек Әлиев, Аманжол Байғазин. Қорытынды жаңалықтар.